Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Алик Кизет және де мені қасымда әрине Нұрай және Қарақат. Әрине достар, Қарақат тағы да арамызға келді. Сондықтан достар, давайте лайктарыңызды басыңыздар, иә, каналға тіркеліңіздер, төменде подписаться-дан қызыл кнопка бар, тездетіп басыңыздар. Ал Қарақат, бүгін қандай видео? Бүгін менің жеңшем мен ағам маған менің қалауымды істеп береді. О, достар, қалағаның сонда қандай тамақ сенің? Ойланшал. Кез келген тамағыңды орындаймыз. Иә, давай, кез келген тамағыңды біз жасап береміз ғой. Так, пицца? Ондай жегім келіп тұр ғой. Ха, пиццаны біз өткен бөлімде пісірген болатынбыз. Көрмегендер болса, тездетіп каналдан көрсеңіздер болады. Сосын. Тағы басқа. Донер бар. Чикен, бургер, қандай тамақты қалайсың? О, өзі ойланып отыр. Чүнгін. Давай мен бургер деймін. О, бургер. Жасаймыз ба? Әрине. Смело, достар. Давайте лайктарыңды басыңдар и төменге пікір жаза кетіңіздер. Иә. Давайте, достар, кеттік. Кім қандай бургер жақсы көреді? Ал достар, енді бізге алдымызға керекті ингредиенттеріміз келді. Қарастырып өтейік. Так, ең бірінші бізге керек ол нан, обязательно. Одан кейін жапырақтар. Помидор. О. Және екі огурцы и обязательно онсыз болмайды біздің етіміз. Фирменный котлеттер, достар. Осыны, короче, біздер өзіміз дайындап алдық. Yeah. О, видеоға апарып өйтіп жүреміз дегенше, әрең дайындадық қой, сковородкеге оқтап, кеспейді екен. Сосын бізде сыр, достар. Кәдімгі сыр салып жүрмеңіздер. Ол өзінің магазинде сыры бар. Мынау плавный сыр дейді. И сосын кетчуп пен майонез. Соустар, да? Ал енді қарақат екеумізге де бірден болайын деп отырмын. Жалпы екі бургер жейін деп отырмын енді. Бірден екі бургер жасайын деп отырмыз. Екеуін айдап берейін. Ал сол үшін енді үлкен жігіт не бастасын, отағасы бастасын. Ал бастайын. Өзім бастайын. Абайлар, дұштап кес. Так. Осылай кесем, да? До конца кеседі ғой, да, бәрін? Так. Мен нанды енді өзіміз пісірмедік, өтірік айтпай қояйық, сатып алдық. Ну, дайын, короче, гамбургерге, чизбургерге арналған нан. Міне, вот, мен қамшы жұмсақ. Так, мен бастай берейін ба? Бастай берейін. Иә, бастай берейік, достар. Так, ол үшін енді бізге кетчуп пен майонезді араластырамыз. Так, олай. Әркім өзінің қалауынша жасай береді. Мынаны да бүйтеміз екеуміз, да? Мынаның негізі бар ғой, котлеттің майына бар ғой, бүйтіп батырып алады екен, да? Иә, батырып алады. Оны бургер жасап жатқанда көріп едім мен негізі өткенде бір поварлардан. Бірақ енді әркім әртүрлі жасайды. Иә, майонезді былай аламыз. Так, қасық алып жібере ғой ар жақтан. Аха, маған бір қасық. Сен де менен ұрлап отырсың ғой, е-мое. Мен негізі майонез көп жақсы білмеймін, құттай саламын сол үшін. Менен ұрлап қарашы, екеуіне де жағып отырған қара. Так, достар, лайктарың басыңдар. Кім қандай бургер жақсы көретінін жазыңдар ма? Мысалы, чизбургер, гамбургер, миксбургер деген бар, түрлі-түрлі бургер бар ғой, ішінде екі котлеті бар, әртүрлі шеф-бургер дейді, түрлі бургерлер бар. Бірақ мен өзім қатты бургер жақсы көрмеймін, досы. Маған бургер қатты ұнамайды. Маған да сол. Себебі наны көп, андай қатты калория көтеріп жібереді адамды. Сондай ұнамайды да. Оның орнына негізі деген пицца ұнайды қой. Ойнап айтамын, достар. Наны жұқа. Иә, наны жұқа. Жоқ, пицца да қатты ұнамайды. Маған деген көбіне ұнайтын шаурма, донер ғой. Лаваш жұп-жұқа. Так, енді не істейді ал? Енді неге өзің біле бер, мынаны жайлап өзім істей беремін. Мен де ұрмаймын мен де сенен. Так, бізге мына жапырақтар керек болады. Жапырағың көп емес пе, құдай? Орман болып тұр. Мынадан не соленый огурцы, достар, мынау кәдімгі соленый. Әкел. Шақты маған бер енді. Так. Мынаны бүйтіп аласың. Ух, иісін қарашы, күшті. Осын до конца турап тастау керек ғой бізге бар ғой. Осылай. Так, соленый огурцыды осылай турайсыңдар. Үйде, достар, қарапайым жолмен де жасауға болады, осы бургерді бар ғой. Иә. Бірақ котлеттің орнына колбаса салып жіберсеңдер болады сендерге. Ода бургер болады. Одан кейін менің котлеттерім кетеді. Так, мен ортасына одан кейін тағы да кішкене құттай соус қосын. Жақ жейін. Кетчуп пен майонезді. Негіз кетчуп пен майонезден басқа да сливочный нелерді жағуға болады, да? Плавленный. Бізде бар заттармен істеп жатырмыз. Иә. Ойбай, мынау кеспей жатыр ма?
былай не қылып жатыр қанды. Қазақ пайский болып жатыр, мынау деген туралмай жатыр ғой. Помидорың деген қатты ма? Піспей қалған помидор ма? Бірдеңе ойдым. Что-то не то на помидор. Ой, рахмет, турапереңе. Ё-моё, дайын затты тек алып жатыр, мен болсам әлі. Ай, мен болдым, турамай, өзім тұраламын. Екі помидор болады, екімізге жетеді сияқты осы. Басқа помидорды жылатпайық қояйық. Так, мен де жапырақтан бастайым, өзім ешкімнен көрмедім. Ойбай. Бұл жапырақты өзім шығардым. Міне, артық жерлерін кесіп тастаймыз осылай. Жапырақтың көп болған жақсы сияқты негізі. А, онда жапырақты мен көбейтіп жатырмын. Так, міне, жапырақ. Сен бәрін салып тастағансың, бәрін? Иә, мен оның жапырақтың үстіне жаңа не істедім ғой, соны істедім. Котлет, короче. Одан кейін мына нелер, огурцы, соленые огурцы, помидор. Соленые огурцы көп болған. Мен котлетім ғой дейді, баш котлетім салай. Котлет ұстап, бургерлер жеп көрінді, жұмыртқа қойып. Иә, әр түрлісі бар, бургердің түрі бар қазір. Оны бірақ маған ұнаған жоқ. Маған да ұнамайды жұмыртқа, шикілеу ма кішкене. Маған шикі жұмыртқа ұнамайды достар. Маған да сол ұнамайды. Екеуміз бір екеміз қойып. Иә. Мен тағы да үстіне құттай. Ой, бәрі майонез жақсы көрмеймін деп таң қара. Майонез бәрі салып отыр. Сочный, мочный болсын да? Көп, жақсы көрмейін деп, майонез стол отырып отқан іс. Жоқ, құттай жағам кеп. Мынау қалың болып кеткен екен, мынау жұқа болып кеткен екен. Қалай болып кетті, екі түрлі болып кетті. Так, ол үшін мен мына помидор маған ұсталмай жатыр да просто. Асықпай тураңдар, қолдарыңды кесіп алмаңдар. Енді бізде соңғы штрихтар. Ол нанды жамамаз. Қалай сіздерге? Гамбургер ұқсады ма? Менің ше ұқсап тұр. Менің кәдейін болып атқан сияқты. Қара. Мә, екі рет қойып жатсың. Түф, мына жерден білініп қалыпты кішкене. Вот, қалай? Иә, күшті ұқсап тұр. Сен көрші, неге жүн-жүн болып кеткен сырттары? Иә, осылай шығып тұрады ғой. Кейбіреулер. Солай ма? Иә. Шығып тұратын жер, білмеймін. Ей, мә, нанғарай. Мә, мына жерде тұр. Мынаны қара достар, сырды ұмытып кетіпсіз, короче. Сырсыз бургер жеп отырып қой. Ё-май, мә, бір сыр жете ма саған? Иә. Біреуі жетеді, достар. Ё-май, сырды ұмытып кеткен. Сырсыз да донер бола ма болса? Ой, гамбургер бола ма? Білмеймін, болмайтын шығар. Болмай ма? Бұны ертудің де қажеті жоқ та, ә? Дайын сыр ғой бұл деген. Иә. Енді ертудің қажеті жоқ, технология деген. Сынып отыр ма бірдеңе? Ё-моё, сыр бәсе бірдеңе жетіспейді сенге. Иә, менде еще дейтін тез қолып қойдым. Тез жасай қойдың да сен. Енді бұны мынаны қарашы. Туф, вот, енді бургерге ұқсады. Міне достар, менің бургерім. Міне. Кәме, мына бургерді кәм. Қолдан жасасаңдар бар ғой, мықты екен, качество міне қара, ауыр да. Осы бургерді ұя алмай, 1500 теңге дейді ғой, еще. Қалай отыр? Ал сендер оценка көрсететіндер бар. Мен бургерхана ашамыз ба? Өзіміз жасап достар осылай, а? Жейсіңдер ма? Комментарияға жазып кетіңдер. Шоу сияқты. Менікі әдемі сияқты что-то. Түрі ма? Қазір көремін сенді. Қарашыш, гамбургер ұқсап тұр мына жақтарынан қарағанда. Мына жерінен енді қарамай-ақ қой ғой. Мына жерінен қарағанда гам. Бірақ сенің жапырақтарың сыртқа шығып кеткен. Жапырақтарыңды қырқсаң кәдімгі нормально болайын деп. Солай, короче, енді қарақаттың өзін шақырайық қазір. Дәмін көрсін. Кімдікі қалай болды, бірақ екеуімізге бірдей заттан жасалды ғой. Сондықтан дәмінде разница жоқ. Тек түріне қарап. Түріне қарап та. Дұрыс айтасың, түріне қарап. Ал достар, қарақат ортада. Қалай? Айтшы, гамбургерлер қалай болған? Ё-май, қайсын? Шын бағаңды беріп кет. Сыртынан қарап. Сыртынан. Давай сыртынан. Давай. Қайсымыздікі әдемірек, қайсымыздікі? Әдемі жерін көрсетсем, метрін тұрады. Вот, әдемі жер. Так, маған қатты ұнаған. Гамбургер сияқты. Жеңшеңкі мынандай кішкене пішін дейді ма, қалай дейді? Туф? Сол сияқты кішкене. Ішіндегі заттардың барлығы көрініп тұр да менікіні. Ал ағаныкі де сондай сияқты, бірақ ішіндегі заттарды кішкене көп қосу керек сияқты болды. И нормально, қара, міне менікі жасырынып тұрады, ол деген ана сырын ашпайтын бургер менікі. Маған қатты ұнаған. Мә, жеп көрші. Жеңешеңдікі ұнады ма не? Жақсы, жеп көр, жеп көр. Менікі ұнапты, көрейін. Жеп көр, ё-май, сочный, мощный бургер. Мә, достар, бургер қанда шамой деймін, мына қарашы. Али бургер. Ол сенің қалаңда. Ха, қалай екен?
Супер. Супер ма, енді ананы жек көр. Екеуі бірдей шығар. Может, дәміне мен қосып кетер, а менің. Нені майонезді аз қостым ғой дегендей. Мен жегім кетті ғой, күшті қылып жеп отыр. Маған қатты ұнағаны жеңшеңкі. Бірақ екеуін де бөліп жармаймын, мен екеуінен де 10 да 10 беремін. Себебі бұлардың заттан іштері бәрі бірдей. Мен байқап қалдым ғой, бірдей екенін. Қалай біліп қалдың? Екеуінің дәмдері ұқсас, бірақ деген сыртынан қарағанда жеңшеңкі әдемі болып тұр. Сол үшін 10 да 10 деген бағаны. Ал ағаға кішкене 10-нан 9 деген бағаны беріп. Керек емес. Енді әділ болсын да? Жақсы, әділ болсын, бірақ менің подписчиктерім менің бургеріме дауыс береді. Бірақ ағаң керек көреміз. Өй, күшті емес, күшті емес. Сіздер пікір жаза кеттіңіздер, қайсысы? Иә, достар, менің бургерім. Неге түстейсің мен бургерімді? Қайсы, өзіміз енді дәмін көрейік ал. Бісмилла. Құн, суағы отыр ма, ағы отыр құн. Қайдың бұдай бургер болды тоңу да? Мұны қылса, шығара сочный, мощный. Бірақ ана, үйде жасаған кафеге жетпейтін. Жүмен де ол? Жүмен де? Маған үйде жұстаған кафеге жетпейді. Ей, мұна ұнап тұр маған. Қай сәмін ауысып көректі? Мә? Қай, екен өткі бірде болады. Бірде ма не? Қай сәмін көрек бұл? Майонезді көп қосты ол. Сүйін күсінмен ішінде көп те? Ауыр ішін, помидордың бәрін салған ғой, мен екі помидор салдым. Қаны ішіне көп төртеуін салып қойтты помидордың. Күшті оған кепті. Короче, достар, гамбургер жынды болған. Енді өздеріңіз көрдіңіздер. Бағасын беріңіздер, кімдікі әдемі, кімдікі күшті оған комментария жазындар. Каналға міндет түрде тіркеліңдер, лайктарыңды басындар. Солай, короче, достар, осы мен біздің видеомыз аяқталды. Соңғы сөздеріңіз айтып кетіңіздер. Қош, сау болыңыздар. Давайте, достар. Сау болыңыздар.